Яшен сугурып, күйші пайымы. Ерлер Кенесары хан, Қарашаш, хан кененің қарындасы бас кейіпкер. Күйші бас кейіпкер. Тапақ Әлімқұлұлы Датқаның ұлы. Қысқаша мазмұны, поэманың негізгі арқауы Қарашаш пен күйші арасындағы терең психологиялық тартыста құрылған. Хан кененің арқадан көшіп Алатауға келуі, хан ордасынан Сарыүйсін руынан шыққан жігіттің жалғыз шешесімен бірге келуі, атының ұмытылып күйші атануы, оның хан ордасының күйімен түрлі күйге түсіруі, Қарашаштың күйшіні басы бүтін сұрап алуы, еркінен айырылған күйшінің зар илеуі, жалғыз қалған шешесін ойлауы, бар ісі Қарашаш